Семейлік Дәурен Күлшегішев қайырымдылық керуені байқауының жеңімпаз атанды. Республикалық байқауды Нұрсұлтан Назарбаев қоры мен іскер әйелдер қауымдастығы ұйымдастырды. Пандемия кезінде Дәурен достарымен бірге арнайы қор құрып, өкпені жасанды желдеткіш қондырғылары мен қымбат дәрі-дәрмек сатып алуға қаражат жинау үшін демеушілер іздеді. Семей тұрғыны Дәурен Күлшегішев қайырымдылық керуені байқауының жеңімпазы атанды. Нұрсұлтан Назарбаев қоры мен іскер әйелдер қауымдастығы ұйымдастырған республикалық байқау осымен үшінші мәрте өткізіліп отыр. Дәурен Күлшегішев туған жер аталымы бойынша бірінші орынға ие болды. Оған мақтау қағазы мен алтын медаль табыс етілді. Алайда Дәурен төс белгі өзінің ғана емес, бүкіл халықтың еңбегі екенін айтады. Жалпы семей халқы. Семей халқының қуанышы, семей халқының жеңісі деп айтайық. Біз білген жоқпыз, мұндай байқау өтетінде білмедік. Бұл құжаттарда біздің Шолпан деген әріптесіміз бар, депутат. Сол кісі өткізіп қойған, бұл байқау конкурстары алдын ала жоспарланған екен. Біздің документіміз өткізіп қойғаннан кейін, біз құжаттарымыз өткізіп қойғаннан кейін, біз бұдан беймәлім болдық. Сол бір байқауға бір жұма уақыт қалған кезде ол кісі бізден хабарласып сүйінші сұрады. Біз өзіміз аң-таң болдық, бізге бір үлкен тосын сый болды. Коронавирус індеті басталған сәттен Дәурен қайырымдылықпен белсенді айналыса бастады. Бір топ азаматпен халықтан халыққа атты арнайы қор құрып, адамдарға көмектесу үшін демеушілер іздестіре бастады. Еңбектері жемісін берді. 185 өкпені жасанды желдету аппараты сатып алынды. Оны семейдегі ауруханалар мен провизорлық орталықтарға тапсырды. Мұқтаж жандарға жалпы сомасы 17 миллион теңгеге дәрі-дәрмек таратылды. Иә, ол кезде шынын айтсақ, уақыт өте тығыз болды. Өйткені біреудің анасы, біреудің әкесі, біреудің баласы қайтыс болды. Күнделікті ояна салысымен тек қана бір жаман хабармен ояндық. Ойланатындай да уақыт болмады. Сол уақытта бізді бізге қол ұшын берген азаматтарға, жалпы семей халқына үлкен алғысымды білдіргім келеді. Өйткені бір жұдырықтай жұмылып, бір еліміздің басына күн туған кезде осы бір айтып жатады ғой. Бір адамның болсын өмірін алып қалуға көмектескен адамдарға үлкен алғысымызды, жалпы семей халқына алғысымызды білдіргіміз келеді. Қорда түрлі мамандық өкілдері тегін жұмыс істейді, ал көрсетілген көмек халық бірлігінің нәтижесі дейді еріктілер. Мы не одни. Вот. Біз жалғыз емеспіз, бұл бүкіл қаламыздың жетістігі. Мен ұйымшыл бірлігі жарасқан семей халқымен мақтанамын. Адамдар мұнда бір-біріне ерекше алаңдаушылық танытады. Қазірде ол ұйымдастырған қор жұмысын жалғастыруда. Енді семейлік белсенділер қаражат жинап, мұқтаж жандарға тұрғын үй сатып әперіп, балаларды мектепке дайындауға көмектесуде. Болашақта мұқтаж отбасылардың тұрғын үй мәселесін шешу мақсатында көп пәтерлі үй салу жоспарлануда. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбек қызы, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.